Сенбінің таңын мегаполис тұрғындары сергек бастады. Шымкент каналы бойына жиналған 300-ден астам белсенді топ-топқа бөлініп маңайды қоқыстан тазартты. Тазалық шарасына 70-ке таяған Нұрман Ақсақал да белсене атсалысты. Құрсайдан біз 10 шақты ақсақалдар келдік. Осыраға өзімді үлесімізді осайық деп. Осы біздің кет тұрғанды осы. Тек бұл жақсылық үшін келіп жүрміз. Халқтың игілігін істеп жатырмыз жұмыстардың бәрін. Өткенде ана не жақтағы базар жақта, Құрсайдағы сойықта болдық. Жан жақта тазаладым, қалып жатқан жоқпын, келіп жатырмыз. Қала тазалығы үшін ерікті түрде сенбілікке шыққандарға коммуналдық қызмет саласының жұмысшылары алғыс білдіреді. Олар табиғат жанашырларының арқасында жұмысымыз біршама жеңілдеді дейді. Иә, тиіп жатыр. Көп көмек бізге де жаңағы жұмысымыз жеңіл болып жатыр. Рахмет көпшілікке. Бүгінгі күннің көмек беріп жатқандарына тазалық енді бәрімізге бірдей ғой тазалық. Сенбілік таза Қазақстан бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Шараға 10-ға жуық техника жұмылдырылған. Акциясында Атырбеков көшесінен Қонаев даңғылына дейінгі аралық күл қоқыстан тазартылды. Тұран ауданында жалпы қалалық сенбілік өтіп жатыр. Сенбілікте жаңағы елді мекендерде әрқайсысы өз көшесінің аумақтарына шығып жатыр. Бұған дейін жыл басынан бастап 50-ден астам сенбіліктер өткен. Ол кезде жаңағы көше бойларын тазалау, өзендерді тазалау, каналдарды тазалау, жаңағы саябақтарды, мәдени нысандарды, жаңағы елді мекендерді тазалау барлық сенбіліктер өткен. Әр сенбілікте жаңағы 100-150 тоннадан қоқыстар шығарылып, жаңағы Ақтас полигонына жеткізілді. Жауаптылар алдағы сенбіде ағаш отырғызуды жоспарлап жатқандарын жеткізді. Сөздерінше Тұран ауданында 3000-ға жуық көше тегіледі. Лаура Бабас, Тавран Абдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.